Ислам мемлекеті ұйымының басшысын жою операциясы Ирак жерінде де жүріп жатыр. Елдің Әл-Фалуджа қаласында ұйым басшысының көмекшісі Абу Хазиф Әл-Ямани да мерт болды. Ирак әскерлері ол мінген көлікті Бағдаттан 50 шақырым жерде күл-талқан еткен. Әуеден берілген соққыдан Әл-Яманидің өзге тағы 27 лаңкестің көзі жойылыпты. Олардың 11-і шетелдік жалдамалылар екен. Естеріңізге сала кетейік, ұйымның Сириядағы серкесі Әбу Бакр Әл-Бағдади де кезекті операция кезінде опат болған еді.